Хайуанаттар бағы деген атпен танымал облыстық экологиялық-биологиялық орталық республикалық байқаудың жеңімпаз атанды. Ойым үнемі балалармен жұмыс жүргізіп отырады. Оқушылар мұнда күтіп баптау жұмыстармен айналысады. Шыңғыс Лепберген 5-ші сыныпты аяқтады. Жазғы демалысын пайдалы өткізуді қалапты. Сондықтан облыстық экологиялық-биологиялық орталықта жасыл желектерді күтіп баптау жұмыстарына қатысуда. Мен 3-ші мектепте оқимын. Мен 5 күннен өз сыныптастарыммен мұнда жұмыс істеймін. Біз мұнда шөптерді жұламыз. Біз мұнда ағаштарға көмектесеміз. Орталықта өсімдіктермен қатар жануарлардың да түр-түрі бар. Оларға күтім жасау үшін балалар жиі келеді. Оқу жылы ішінде 600-ге жуық бала тәжірибеден өткен. Я учусь в 27-м школе. Мен 27-ші мектепте оқимын. Мында кішкентайымнан атанам алып келеді. Маған бәрі ұнайды. Аю, қасқыр, жануарлардың түр-түрін тіпті қолтырауынды да көруге болады. Оларға тамақ беремін. Экологиялық-биологиялық орталық оқушылармен қатар үлкендерге де ерекше демалыс сыйлайды. Мұнда танымдық шаралар үзілген емес. Биыл дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күнінде ұжым министрліктің марапатына ие болды. Экологиялық-биологиялық орталығы ең үздік экологиялық ұйым байқауына, ұлттық байқауына биыл бірінші рет қатысып, бас жүлде бірінші орынға иеленді. Орталығымызда жалпы 42 айынан мамыр айына дейін үйірме мүшелері қатысады. Үйірме мүшелерінде 42-ден астам үйірме және оқушылар қамтылған 600-ден астам. Ал қазіргі жаз айында маусым айынан тамыз айлар арасында ауыспалы құрамен жұмыс жасайды. Орталықта оқушыларға арналған үйірмелер экология, өсімдіктер мен жануарлар әлемі бағыттары бойынша жүргізіледі. Оған 6 мен 8-ші сынып оқушылары қатыса алады. Ажар Гүләлиева, Алмас Әдиетов, Қалбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.